помогали на нескольких, подготовке нескольких наших мероприятий. Надеюсь, и в дальнейшем наша дружба с ними сохранится. Вот такое интересное выступление у нас получилось. И теперь я приглашаю еще одного из главных наших гостей сегодняшнего дня, Руфат Казрат из Исламской мечети. Прошу его прокомментировать все, что он услышал, и рассказать то, что он считает важным для женщины. Валикум ассалам. Бар мәйдәніңіз болса да, бар біздің бірге жиған. Шылай рахметтәрімізді бірге тәбіз мәне үші мәліс ұйыштырушыларға. Құлақтайда көш берсен, жеңілдік берсен, келәчеттеді шылай ұк. Татарлы күшін, бейл үшін тұрышарға, сізіне бірге жиярға, керлерге кілі ұртақылашарға, пайдаланыңға, әне Құлақтайда жеңілдік сізге берсен. Не деген татар қатын-қыз, татар қатын-қыз сол мұсылман татар қызы. Шығырдан біз келді мұсылман дегенде болған татар қызы тұрында Аллах құрса деген сөйлеміз. Пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи ва саллям өзінің бір хадисінде айтқан болған айнама тастақим, айнама такун фастақим уахмадилла. Пайғамбарымыздан сұрайды, біз ят илдерге барамыз, ярақ орындарға барамыз, бізге сол нешілерге хәзір. Біз келеміз мұсылманлар боларақ, бізге нешілерге, неше бізге шиттілік, мүгәмәләмінді қылық, біздің керек.